Сәлеметсіздер. Здравствуйте. Барлықтарыңызды келген жаңа 2024 жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Всех вас поздравляю с новым наступившим 2024 годом. Бүгінгі сабақтың тақырыбы сөйлем мүшелер. Тема сегодняшнего урока – члены предложения. Қазақ тілінде де, орыс тіліндегі сияқты сөйлемдер тұрлаулы және тұрлаусыз болып бөлінеді. Как и в русском, так и в казахском языке члены предложения делятся на главные и второстепенные. Орыс тіліндегі сияқты тұрлаулы сөйлем мүшелеріне бастауыш пен баяндауыш жатады. Так же, как и в русском языке, к главным членам предложения относятся подлежащие и сказуемые. Енді тұрлаулы мүшелердің әрқайсысына жеке-жеке тоқталып кетсек. Теперь давайте остановимся на каждом из видов членов предложения. Итак, подлежащий, бастауыш, отвечает на вопросы кім, кімдер, кто, не, нелер, что. И может выражаться всеми частями речи. Например, мысалы, жолаушылар пойызға отырды. Пассажиры сели на поезд. Он екіге бөлінеді. 10 делится на 2. Екінші тұрлаулы мүше баяндауыш. Второй, главный член предложения, это сказуемый, кто отвечает на вопросы не істеді, не қылды, не етті, қайтты, что в переводе означает что делал, что сделал, а также может быть выражено различными частями речи. Например, мысалы, Асан кітап оқыды. Асан читал книгу. Мен инженермін. Я инженер. Олардың үйі осында. Их дом здесь. Енді тұрлаусыз сөйлем мүшелері. Теперь второстепенные члены предложения. Ең алдымен толықтауыш. Вначале поговорим о дополнении. Дополнение отвечает на вопросы 5 падежей, кроме именительного и родительного. Так же, как и в русском языке, дополнение может быть прямым и косвенным. Например, мысалы, сен айтқан кітапты, нені оқыдым? Я прочел книгу, что, о которой ты говорил. Кітаппен немен жұмыс істедім. Я работал над чем? Над книгой. Екінші тұрлаусыз мүше анықтауыш. Второй, второстепенный член предложения – это определение. Отвечает на вопросы қандай, какой, неше, қанша, сколько, нешінші, қаншасыншы, который, кімнің, чей, кого, ненің, чей, чего, и выражается прилагательными, числительными, местоимениями, существительными и наречиями. Например, мысалы, келетіндердің билеттері осында. Билеты приглашенных здесь. Асанның кітабы. Книга Асан. Және де үшінші тұрлаусыз мүше ол пысықтауыш. И третий вид второстепенного члена предложения – это обстоятельства, которые отвечают на вопросы. Қайда, где, қашан, когда, қалай, как, қанша, сколько. И чаще всего выражается наречием. Например, мысалы, біз жаңа жылды қуанышпен қарсы алдық. Мы с радостью встретили Новый год. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жаңа 2024 жылдарыңызбен. На этом наш урок завершен. Спасибо за внимание. С новым 2024 годом.